Осыдан бірер күн бұрын ғалымдар жаңа қауіп-қатердің пайда болғанын жария етіп, әлем елдерін дүрліктірді. Ботсвана мен Оңтүстік Африка Республикасында іс ақуызында 32 мутациясы бар коронавирустың тағы бір штамы тіркелді. Алдын ала жүргізілген зерттеу нәтижелері бұл вирустың ауырып шыққандар мен вакцина алғандардың антиденелеріне шыдамды екен көрсетті. Омикрон деп аталған штам иммунодефицит тапшылығы бар адамның ағзасында түзілді деген пікірлерде айтылып жатыр. Жаңа вирус басқалардан немен ерекшеленеді және оны қалай анықтауға болады? Біз салып жатқан вакциналар оған қарсы тұра алады ма? Бұл жайында біз бүгінгі бағдарламада айтамыз. Армысыздар эфирде өзекті. Қазір Оңтүстік Африка Республикасында жаңа штамды жұқтырған 100-ге жуық науқас бар. Гонконг, Бельгия, Чехия, Германия сынды 10 шақты елде де бірен-саран дерек тіркелді. Мутацияға ұшыраған вирустың ең басты белгісі әлсіздік. Коронавирустың жаңа штамы пайда болған науқастардағы белгілерден байқадық. Келушілердің басым бөлігі жас адамдар. Олар қатты шаршап жүргенін хабарлады. Сондай-ақ, науқастарда тамырдың қатты соғуы мен дене температурасының жоғарылауы байқалады. Алайда олар дәм мен иіс сезу қабілеттерінен айрылған жоқ. Осы орайда әлем елдері тез арада Африка континентінен оқшаулануды жөн көрді. Еуропалықтар шекараларын жауып, сақтық шараларын күшейтуге кірісті. Израиль мемлекеті екі апта бойы шетелдіктерді тіптен кіргізбеуді ұйғарды. Жергілікті қауіпсіздік қызметі жаңа штамды жұқтырғандарды анықтау үшін ұялы телефондар мониторингін бастап кетті. Нақты ақпарат алу үшін тағы екі апта бойы зерттеу жүргізу керек. Бірақ қазірдің өзінде ревакциналау жаңа штамнан қорғайтынын айтуға болады. Шетелдік ғалымдардың пікірінше, жаңа штамдағы мутациялардың көп болуы оның кеңінен таралуына тосқауыл бола алады. Сол себепті коронавирусқа қарсы екпенің бустерлік дозасын салдырған жөн. Вакцина адамды дерттің ауыр түрі мен өлімнен қорғайтын көрінеді. Вакцина салғызған және ауырып шыққан израильдіктер елге оралғанда ПТР-тест тапсыруға міндетті. Сынақ нәтижесі жарияланғанша олар үйде карантинде отырады. Вакцина алмағандар тестті екі рет тапсырып, бір апта бойы көшеге шықпайды. Осы мәлімдеме негізінде ақш билігі екпе алған кәмелетке толған азаматтарды жақын арада препараттың тағы бір дозасын салдыртуға шақырды. Жарты жыл бұрын Pfizer мен Moderna компанияларының вакцинасын және екі ай бұрын Johnson & Johnson вакцинасын жасатқандар иммундаудың үшінші кезеңіне қатыса алады. Ал дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымы мамандарының мәлімдеуінше, вирустың жаңа штамы адам ағзасындағы протеиннің деңгейіне әсер етіп, вакцинаның күшін әлсірете алады. Сондай-ақ, бұған дейін коронавируспен ауырып шыққандарда микронды жұқтыру әбден мүмкін. Назарларыңызға рахмет, аман сау болыңыздар.